Дәл қазір елордада Сирия дағдарысы бойынша Астана процесі басталады. Келіссөзге қатысушы тараптардың төрт көзі түгел жиналғанда айта кетейік. Бұған дейін Сирия үкімет мүшелері мен оппозициясы және Түркия, Иран, Ресей елінің өкілдері мен Біріккен ұлттар ұйымының Сирия мәселелері бойынша арнайы елшісі Астанаға табан тірегенін айттық. Бұл жөнінде толығырақ тікелей байланысқа шығып тұрған әріптесім Назерке Абдрахманқызынан сұрап білсек, Назерке, соңғы ақпараттармен бөлсеңіз. Рахмет, Жамбыл. Келіссөздер міне қазір басталады. Әлемнің 25 елінен келген 400-ге жуық журналистке бұл кездесудің алғашқы сәттері осы баспасөз орталығынан көрсетіледі. Шара жабық есік жағдайында өтеді. Айта кетсек, ауқымды шараға қатысу үшін Түркия, Ресей, Иран Ислам Республикасынан делегаттар келді. Сирия үкімет мүшелері мен 15 оппозициялық тобының өкілдері де елордаға табан тіреді. Сондай-ақ Біріккен ұлттар ұйымының Сирия мәселелері бойынша арнайы елшісі Стефан де Мистури де шараға қатысады. Біріккен ұлттар ұйымы жанындағы Сирия Араб Республикасының тұрақты өкілі Башар Аль-Джафари, Ресей президентінің Сирия мәселелерін реттеу жөніндегі арнайы өкілі Александр Лаврентьев және Түркия мен Иран сыртқы істер министрінің орынбасарлары Седат Унал мен Седат Хусейн Джабери Ансарида шараның басы қасында жүр. Бұл маңызды кездесудің Астанада өтуі тегін емес. Қазақ елінің әлемге бейбітшілікті насихаттайтын бастамалары бүгінде көпке мәлім. Біз Біріккен ұлттар ұйымының 2017-2018 жылдардағы тұрақты емес мүшесі ретінде жаһандық қауіпсіздік сақтауды мақсат етіп отырмыз. Әрине, Сириядағы қақтығыстардың бейбіт жолмен реттелуін қалаймыз. Міне, әлем халқы көз тіккен Астана процесі соның айқын дәлелі. Естеріңізге сала кетсек, шара ертеңде жалғасады. Сыртқы істер министрінің орынбасары Роман Василенконың айтуынша, келіссөздер ертең кешке дейін созылуы мүмкін. Жамбыл, әзірге қолда бар ақпарат осы. Келесі сағаттарда толыққанды мағлұмат беретін боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар, сөз кезегі студияда. Назерке, рахмет сізден, әлі де ақпарат күтем.